Мен Сембай Бодоубайұлы, Қазақстан азаматымын. Мен кезінде Шинжан Боротала Утубулақ 2-ші шаруа майданында тұрғанмын. Осы тұрған жерімде 1998 жылы 30 жылға берілген 50 му жайылымдық жерім бар болатын. Осы жерімді жергілікті билік заңсыз түрде менен алып қойды. Маған ешқандай өтемақы берген жоқ. Сол себепті мен халықаралық адам құқықтарын қорғау ұйымдарынан Қытай үкіметінен жерімнің ақшасын алып беруін сұраймын. Бұдан тыс жергілікті үкімет сол Қытайда тұратын менің туыс туған ағаларымды маған сөйлетіп Сембай арызын қайтарып алсын, арыздан басын деген сияқты қоқалақты жасап жатыр. Олар не үшін олай жасайды? Ол жер маған меншікті жер, туыстарыммен ешқандай қатысы жоқ. Сондықтан мен Қытай үкіметінің маған тіке хабарласып, сол 50 му жерімнің 98 жылдан бері қарайғы өтемақысын маған төлеп беруін халықаралық адам құқықтарын қорғау ұйымдарынан қатаң талап етемін.